Тұлғаңды арманыма ұқсатқанмын, үлгіңді көңіліме қыстатқанмын. Есімде, әліппені жаттатқызып, ең алғаш қолға қалам ұстатқаның. Ұстазым менің, ұстазым. Ұстаздар мерекесі құтты болсын! Ұстаз бақытты осып туған секілді. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Ұстаз — ұлағатты есім. Ұстаз барлық құрметке лайық. Еңбектенің дана берсін. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Ұстаз бәрі құрметке лайық. Сіздерге денсаулық пен бақыт тілейміз. Сіздерге қуаныш пен сәттілік тілейміз. Болыңыздар камаз, салмасы мықты таберса аталар, сіздерден заңғысты жоқ. Махаббат пен шыдамдылық тілейміз. Ұстаз болу — жүректің батырлығы, ұстаз болу — сезімнің ақындығы, ұстаз болу — мінездің күн шуағы, азбай тұрған адамның алтындығы. Ұстаздарға мың алғыс! Барша ұстаздарды төл мерекелеріңізбен құттықтай отырып, мына өлең жырын сіздерге арнаймын. Кем көрмеймін сізді асыл анамнан, сізге қарап қудық бізде сан арман. Сіздей адам дүниеде көп болсын, балалардың бақыты үшін жаралған. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Ұстаздар мерекелеріңіз құтты болсын! Құрметті ұстаздар қауымы, сіздерді келе жатқан кәсіби мерекелеріңіз — Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ұстаз — ұлағатты есім. Адам баласын білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беріп, адами қасиеттерді шәкірт бойына дарытуда, адамгершілік рухта бағыт бағдар беруде ұстаздың еңбегі орасан. Сіздердің елеулі еңбектеріңіздің арқасында өз елінің патриоты және тәрбиелі әрі жауапты ұрпақ етіп тәрбиелеп шығатындарыңызға сенімдіміз. Ұстаздар күні құтты болсын! Ұстазым менің.